Қайырлы күн қымбатты телекөрермен, Ақтөбе арнасының тікелей эфирінде сағат 12:00-де әр сәрсенбі және жұма күндері сіздерді асыға күтетін желдей 103 бағдарламасы, оның жүргізушісі мен Айбану Байна және шығармашылық техникалық тобы жұма. Ендеше студиямыздың қонағымен таныс болыңыздар. Марат Оспанов атындағы Батыс Қазақстан университеті номер 1-ші балалар аурулары неонатология кафедрасының ассистенті, дәрігер-иммунолог Жаналинова Ботагөз Боранбайқызы. Қош келдіңіз. Қош көрдік, Айбану. Көңіл күйіңіз қалай? Жақсы болады. Қымбатты көрермен, біздің хабарымыз тікелей эфирді жүріп жатыр. 22-11-55 байланыс нөміріміз және де қаламыздың коды 8-7-0-2. Экранның төменгі жағындағы WhatsApp нөмірге өздеріңіздің сауалдарыңызды аудио немесе хат түрінде де жолдасаңыздар болады. Ендеше ең алғашқы сауалымызды, осы перзентханада жаңа туған балалар қандай екпеден бастап алады? Айбан, саламатсыздар ма тағы да. Жаңа туған балалар перзентханада жақсылап туған 2 келеден жоғары, 600-ден жоғары балалар, 4 келеден, 4 келеден асқан балаларға ең бірінші ВГВ вакцинасын екпесі салынады. Ол сары ауруға қарсы, ол 0 туғаннан бастап 2 күннің арасында салынып болу керек. Сосын 2 күннен кейін 4 күннің арасында тірі вакцина, ол деген БЦЖ. БЦЖ деген туберкулезге қарсы вакцина. Сол салынады, тек қана перзентханада 2 вакцина. ВГВ вакцинасы ол деген тірі емес, ал ВЦЖ вакцинасы, ол туберкулезге қарсы, ол тірі вакцина деп аталады. Тік салынбайтын уақытта роддомнан балаларға, егер де шала туған балалар, бірінші, екінші, үшінші дәрежелі балаларға, сосын әртүрлі аурулармен туылған травмалар алған балаларға олар міндетті түрде салынбайды. Ол салынбау себебі өйткені перзентханада бала қазіргі таңда қалыпты жағдайда 4-5 күн жатады, әрі кеткенде 3-4 күн бат, ол одан кейін шығып кетеді, участікке шығып кетеді, ары қарай участік оны өзі жүргізеді. Ол енді участіктен алады қалғандықтан, бөлімшелерден алады. Түсінікті. Енді перзентханада жаңа туған нәрестелер қандай жағдайда осы екпені ала алмайды? Бағана айттым, егер де ата-аналар бас тартса мүлдем, екі прививкенде де бас тарту мүмкін. Келеді, біздер роддомда жаңадан перзентханада туылған баладан міндетті де сұраймыз, өйткені қолхат береді ата-ана, жаңа туылған балаға міндетті ата-ана қолхат береді. Келсем, келіспеймін де. Егер де келсем десе, міндетті түрде салынады. Егер келіспеймін де, не үшін келіспейді, соны сұраймыз. Өйткені балалар ата-ана әртүрлі. Сондықтан біреулер сенбестік артылады, одан қалды енді аурушаңдық туылады, жаңа айтып кеттім, соған салынбау мүмкін. Сосын әртүрлі нелерге байланысты, әртүрлі тәсілдерге байланысты. Өйткені бұлар қазір енді заманымызға сай, қазір халықтың көзі ашық, бәрін біледі, интернет арқылы оқиды, сондықтан кейбіреулер алмаймыз деу мүмкін. Сондықтан сол уақытта балаларға ата-ана қарсылық білдірсе салмаймыз, егер қарсылық білдірмесе міндетті түрде саламын. Жаңа туған, жақсы туылған дені сау балаға міндетті түрде салынады, егер ауырып туылған балаларға ол салынбайды екпелер. Түсінікті. Енді осы екпені неше жасқа дейін алады балалар? Екпені көбіне қазір туғаннан бастап 16 жасқа дейін бала алады. Әр 16 жастан бастап, сосын 10 жыл сайын өзі үлкендер алады. 16 жас, 26 жас, 36 жас, 46 жас деп. Туғаннан бастап 16 жасқа дейін алады. Так, туғаннан бастап манағы роддомда алынады, ВГВ мен БЦЖ, сосын 2 айында алынады, 3 айында алынады, 4 айында алынады, сосын 1 жасында алынады. 1 жастан кейін жас жарымда алынады. 2 жасында алынады, 2 жасында сары ауруға қарсы вакцина, 2 жасында, сосын мектепке барарда, сосын әр жыл сайын манту алып тұрады. Манту да ол деген несі, туберкулин сынамасы. Сондықтан әр жыл сайын алады, сосын 2 жасында, 2 жасында сары ауруға қарсы алады. 2 жарым жаста, сосын мектепке барғанда алады. Екпені БЦЖ-ден алады. Сосын бір жасқа ККП-ын алады, қызылша, қызамыққа қарсы, паротитке қарсы. Сосын одан кейін уже болады, бір алты мектепке барғаннан кейін содан 16 жаста алады, АДСМ дейді, күл дифтерия, көкжөтелге қарсы. Сосын 16, 26, 36, әр 10 жыл сайын алып тұрады екпені. Расымен де, мектеп кезінде де дәрігерлердің осы бір екпе алып жатады. Дәрігерлер бірінші дәрігерге барып қаралады, нұсқауымен қарап тексе, егер де балада қандай да бір ақау болатын болса, әйелі бір жөтел я қызу болатын болса, онда екпе ондайға салынбайды. Міндетті қалыпты жағдайда дені сау балаға салынады. Түсінікті. Енді осы екпенің күнтізбесі бар ма? Күнтізбесі? Жақсылап бізге түсіндіріп берсеңіз. Күнтізбесі бар жалпы. Қай уақытта, қалай алуға болады? Суретін де жіберсек болады әріптестер күнтізбенің.
жақсы. Айта берсеңіз болады. Я күнтізбе бар, манаға айтып кеттім. Екпенің өзіміздің күнтізбе бар. Өзіміз Қазақстан бойынша бекітілген. Мана перзентханада алынатын, жаңа туғаннан бастап перзентханадан сосын мана 2 айында алады, 2 айында деген не салынады. АБКД салады. Енді несін? Әзірге сурет дайын болмай жатыр екен. А, міне, көрсетті. Қарсына жақындатып көрсетсем, болады міне. Манаға айтып кеттім. Вогабын алады, роддомнан бірінші 4-ші күндері, сосын БЦЖ тірі вакцинаны алады. Осы 4 күннің ішінде 2 прививканы екпені алып үлгереді. Содан кейін участке шығарады бөлімшеге, бөлімшеге шығарғаннан кейін екінші прививкасын алады. Міне ВГВ, инактированный вакцина, міне ИПВ дейді, сосын АБКДС деген. 2 айында алынады, олар 3 неліктен 3 алынады. Сосын 3 айында алынады, 3 айында АБКДС, ХИП, ИПВ. Төртінші айда міне мынаны қайталайды. АБКДС, ИПВ, ВГВ инактированный вакцина. Сосын бір жасқа келгенде тірі полимелит, аузына тамызатын полимелит. Сосын 18 айға келгенде міне АБКДС, бұл деген мен айттым, бір жастан алады, бір жаста 18 ай неде жас жарымдағы бала. Бір жас жарымда алғанда АБКДС хип ИПВ-ны қайталайды. Сосын бала осыдан кейін демалады, әр жыл сайын манту екпесін алып тұрады, сынамасын. Сосын 6 жасқа келгенде, міне 6 жасқа келгенде не алады? Баланың өзінің БЦЖ-сын алады, БЦЖ-мен сосын міне АБКДС алады. Көкілуш, көкжөтел, дифтерия, күлге қарсы екпесін алынады. Содан кейін бар осы бала мектепке барғаннан осы екпе аяқталады. Сосын 16 жасынан бастап алынады міне. АДСМ. Ацарбино дифтерийный столбняк деген көкіліш, көкжөтел, сіреспеге қарсы екпе алынады. Сосын әр 10 жыл сайын алынады. Міне 16 жас, 26 жас, 36 жас жас кете береді сондықтан сөйтіп. Өзінің Қазақстанның өзінің бекітілген күнтізбесі осы. Ата-аналарға айтатыным да, халық нелерге айтатыным осы. Осыған күнтізбені үзбей уақытында алып тұрса, баланың болашағы бар. Садик балаға бақшаға барады осы прививкамен, мектепке барады, сосын жоғары оқу орнына барғанда міндетті де осы күнтізбенің несін, календарын міндетті де дәрігер болсын, қабылдайтын жер болсын сұрайды. Түсінікті. Сосын қазіргі таңда пнема қосылып жатыр. Пнема қосылса бір 4 бір 10 шақты жылдай болып қалған, бір 7-8 10 шақты пнема вакцинасы қалай қосылды міне? Бұрын ондай жоқ, қазір қосылыпты. 2 айында, 4 айында сосын жастарында алады. Бұл ең жақсы вакцина. Өйткені бұрын стационарда жасағанда білетін едік, пнемококпен бала деген үлгермейміз, бала қайтыс болады, өкпені қабыну ғой пневмония деген. Ал қазіргі таңда көбіне пневмониядан бала өліп жатқан көп көріп жатқан жоқ. Бір нағыз қаралмай, бір асқынып, асқыну түріде болмаса 90% осы пневмония екпесін алған балаларда қазір ондай өлім жетімге әкеліп жатқан жоқ. Пневмония осы қазір вакцина осындай жағдайда жақсы жүріп жатыр. 10 жылдай болып қалды бұл вакцинаға да келіп қосылғанына. 7-8 жыл. Түсінікті. Рәсімінде пневмония әлемді жаулаған індет, бізде де айналып өтпеген белгілі. Осы және де кішкентай балаларға вакцина салу туралы шыққан уақытта ата-аналары да күдіктене қарады. Сондықтан да осы пневма вакцинасын әлдеқайда жақсы дейсіз ғой. Иә, пневма. Сосын бұған қосыла сары ауруға қарсы, мына да күнтізбесінде жоқ, бірақ Қазақстан, бүткіл Қазақстан бойынша алады, Қазақстанға енгізілген, бұл календарға енбеген ВГ деген сары ауруға қарсы, атипіне қарсы, сары ауруға қарсы вакцина. Ол тек 2 жасында алынады, сосын 2 жас жарымда алынады сары ауру. Қазір енді қараңызшы, бұрын деген сары ауру қазір инфекционный больницаларда көп еді, қазір ондай ауру көрмейміз. Тек қана сары ауруда іш өткендер, құсқандар жатады. А қазір ондай мына вакцинаның екпенің арқасында ондай жата туғанда да салынады, қараңыз, ВГВ де салынады, сосын әр 2 ай, 3 ай, 4 айында салынады. Сондықтан қазіргі жағдайда да сары ауру аурулары жоқ, даже көрінбейді. Бұрын статистикалық бойынша болатын еді, қазір ондай жоқ, ондай қазір сары ауру қарсы. Қазір мысалы өзімізде инфекция барамыз, ешқандай Боткин ауруы жоқ. Мен бұрын үлкен кісілер ауырмаса, енді қазір ондай алып жатқан балалар таңда бұл сары ауруға қарсы вакцина 2003-2004-те бастап салынды. Уже 10 жылдан кетті оғанда, 15 жылда жақындап қалған бұлар. Мені статистикалық данные деп есептегеніме қарағанда. Түсінікті. Енді кішкентай нәресте, сәби 6 немесе 7 айында дүниеге келіп жатады. Сол уақытта оған толық екпені алуға болмайды, иә, демек? Жоқ. Оған толық екпені алуға болмайды. Ол өткені өзінің айына келу, сосын салмағын қосу керек. 2 айдан 2 килограммнан жоғары салмақ қосса, екпе салуға. 2 килограммнан төмен салмақ болмаса, оған салынбайды. 2 кило 300, 2 кило 100, 2 килоны жоғары болса, сон еш салмақпен қосып, дені сау көр, балы болу керек. Дүниеге келгеннен кейде болады, салмақ бос қоспағанмен, шала туған боламен мүмкін әртүрлі ақаулар мүмкін, жүрек ақауы мүмкін, бастың аурулары болуы мүмкін. Сондықтан ол өзі
жеке индивидуально қарау керек баланы, қалыпты ретінде. Дәрігер неонатолог қарайды оны роддомнан. Өйткені иә, толыққанды салған уақытта ол керісінше балаға кері әсерін тигізуі мүмкін. Кері әсерін тигізу просто өзінің не бар, өзінің несі бұйрығы бар, өзіміздің салатын уақытта. Өйткені бала толық қамтылды, жетілген бала 2 жас, 2 салмақ, 2 килограмм салмаққа келсе, сосын 2 айдан асып, 2 салмаққа келіп, сосын жақсы негізі екпені дені сау балаға салынады. Дені сау или дені сау адам болсын, үлкен кісі болсын, бала болсын, сол жерде ауырып дені сау балаға салынады. Сол ары қарай ұрпағын жалғастырып нету үшін. Қалыпты жағдайда ауырмау үшін. Түсінікті. Қымбатты көрермен, біздің хабарымыз тікелей эфирде жүріп жатқан, тағы да естеріңізге сала кетейік. 22-11-55 байланыс нөміріміз, және де қаламыздың коды 87132. Экранның төменгі жағындағы WhatsApp нөмірге өздеріңіздің қояр сауалдарыңыз болса, жолдасаңыздар әбден болады. Енді осы балалар екпе алған уақытта қандай аурулардың алдын алады, қалай қорғайды? Мана айтып кеттім, екпе алған ауруларда көбіне мына туберкулезге қарсы ауруды қорғайды, сары ауруға қарсы вирусный гепатит В мен А-ға қорғайды, сосын гемофилді ауруларға таяқшасына қарсы вакцинаны қорғайды. Осы ИПВ полимелит тірі вакцина, бұл деген аралды вакцина, өйткені ол қазіргі сал ауруынан қорғайды. Сал ауруына берілген солар. Мысалы, Африкада ешқандай екпе самет қараңызшы, басқа именно сол Африка жағында сал ауру балаларда көп мысалы. Сондықтан бізде сал ауру, сосын ККП қызыл, 18 айда салынады, 6 жасында 18 айын салынады, ол ККП жаста балаларға салынады, қызылша, қызамық, паротитке қарсы салынады. Сондай аурулар. Қазір енді өзіміздің Қазақстан бойынша ондай аурулар сирек, вообще мүлде жоқ деп айтуға да болады. Сондай ауруларға. АДСП, көк жөтел, 16 жастан бастап салынады, көк жөтел сіреспеге неге қарсы салынады бақты. Ауруларға әртүрлі қарсы тұра алады, дифтерия қарсылар тұра алады, күл ауруларына. Түсінікті. Енді екпені алмаса да бола ма негізі балалар? Жоқ, мен енді өзім әр ата-ана ретінде, әрі дәрігер иммунолог ретінде екпені неге алмайды? Екпені алуға міндет әр ата-ана тиісті, өйткені ол баланың ол болашағы. Мысалы, сіз баланы екпе алмайсыз, ортаға жіберіп қоясыз, сіздің балаңыз алмаған, басқа балалар ал. Ал егенде бір эпидемия келген жағдайда баланы екпе, мен айтпаймын 100%-ға, бірақ енді 85-90% қамтиды бала. Сосын әрі бір жағына баланың иммунитетінің дені саулығына да байланысты болып, екпен алған міндетті түрде. Мысалы, қазір шетелдерде, кім қай жер екен ұмытып қалыппын, бір Америка құрама штатында бір жерлерде нетіп жатыр, екпе алмады ма ата-анаға айыппұл салынатындай қылып сөйтіп келістіріп жатыр. Біздерде ондай жоқ. Біздің Қазақстанымыз шүкір байымыз. Өйткені әрине ата-ананың ешқашан ешқандай мектептің оқуына да екпеге де дәрігерге қаралық бала біздерде тегін құқылы. Ата-ана 18 жасқа дейін баланы тегін қай жерге апарып құқылы қаратуға болады Қазақстанның түкпір-түкпіріне. Екпені де Қазақстан қай жерінде, мысалы Атырауда тұрып Ақтауға көшіп кеттің бе, Ақтаудан да ала аласың. Қай жерге бардың Қазақстан, сол түрінде түкпір-түкпірінен екпені алуға міндетті ата-ана тиісті. Балаға бірінші ата-ана жауапты. 18-ге толғаннан кейін бала өзіне жауапты болады, кәмелет жасқа толғаннан кейін. Түсінікті. Сондықтан міндетті түрде екпені алу керек дейсіз ғой, иә? Түсінікті. Енді қазіргі таңда екпе алмай жүрген балалар қаншалықты көп, және бұны немен байланыстыруға болады, не үшін алмай жүр деп ойлайсыздар? Иә, оныңызды айтуыңыз дұрыс, Айбана. Екпені қазір алмай жүрген ата-аналар қазір бір ана айтпай ма енді, ауырып қалған ата-ана, олар балалар ауырып туса, мысалы неврологиялық аурулар бар қазіргі таңда, көбіне неврал жүрек ақауы бар, сосын сал аурулары бар, оларға олар балалардың екпе алуға кейде уақытша не береді, шектеу береді. Мысалы бір ай туғаннан кейін, 2-3 айында алатын екпелерді 4 ай 5 айында уақытша шектеу береді оларға, өйткені бала қаралып емде әр кеткенде 6 айға дейін, 1 жылға дейін созды. Ал егінде жақсы дені сау туылған балалардың ата аналары сенімсіздік артады. Сондықтан сосын қазір енді религиозный демейді ма, қазір енді түкпір түкпірден интернет арқылы құдайға шүкір ғаламтордан бәрін көріп жатады. Вакцина мынандай ғой, вакцина, мен айтамын, вакцина мен де алдым, менің әке шешемді алды, менің балдарымды алды, менің қазір енді өзімнің немерем оған да алдырып отырмын. Ол вакцинадан көретін ештеңе, ол әркім иммунитет, әркім адамның өзінен. Мысалы ол сал ауруы болып тұр ма, ол әкесі мен шешесі
оған қарайтын, біз оны зачат етпейміз, ұрықтандырмаймыз. Бәркімнің өзі ғой. Сондықтан екпеден көр, екпеден көретін ештеңе. Екпені мен қазіргі таңда ата-аналарға да, бүткіл халыққа да айта аламын, екпе ешқандай зиян көрсетпеген жоқпын өткені. Өзімнің балама айттым, өзімнің балаларым, өзімнің жақын туыстарыма да екпені уақытында алып, бізде алдық мысалы. Ертең болашақ садикке бала бақшаға барғанда екпені тізбесін обязательно сұрайды, календар деген болады, өзінің привычный паспорт деген болады. Сосын мектепке барғанда да сұрайды, бұл қайда, 60 деген формасы бар. Мектепке барады. Мектепке университетке барғанда да соның форманы сұрайды. Мектеп екпе алдыңыз ба? Даже шетелге шыққанда да қазір келіп біз анда барады, мында екпе салынған жоқ, алынған жоқ, қалай болады? Сондықтан екпені уақытында алса, ал асық кетіп уақыт шектеусі болса, онда біз оны не сала алмаймыз, не басқа да істей алмаймыз. Сондықтан уақыт, мен уақытында алса, уақытында алып, мысалы 2 ай, 3 ай, 4 айында алатын біреуге 5-6 айында ол да түсінемін. Онда уақытында алса, екпе әртүрлі ауруларға қарсы тұра алады. Стойкий болады деген. Сондықтан да ата-аналарға да берер кеңесіміз міндетті түрде екпені алғанның кезінде екпе алдырту керек дейсіз ғой. Түсінікті. Енді осы екпенің әр компонентінен кейін ағзаға қалай әсер етеді және де қандай белгілері болады? Дұрыс, ол да бүгде дене ғой мысалы. Екпе алдық па, ата-аналарға айтып жібереміз. Алардың алдында да айтамыз, или алып болғаннан кейін. Үйге барғаннан кейін балада өзінің иммунитетпен, бала иммунитетпен күресуі мүмкін. Сондықтан күрескен кезде сіз алдын ала парацетамол беріп шығыңыз, или диазолин беріп шығыңыз, қарсы тұрасыз. Көбіне біз деген парацетамол балаларға 0-2 детский дозы болса 1 таблетка, үлкен дозасы 0.5 болатын болса жарты таблеткадан беріп 1/4 айлығына баланың жасына қараймыз. Мысалы 1/4 или 1/3 таблетка, или жартысын таблеткіні беріп шығыңыз, или беріңіз болғаннан ол өзінің бүгде дене болғасын бала күреседі организм. Күрескендіктен ол сонда балада дене қызуы болады. Это ол тиісті болуға. Ол бала ата-аналар паника, ол паника емес. Өйткені ол бір күн бола ма, екі күн бола ма, екі күн, үш күнге дейін болуы тиісті. Өйткені бүгде дене организммен күресіп жатыр. Ол жақсы нәрсе. Ал ары қарай 3-4 күннен кейін уже басылады дене. Кейде бір полимелит салғаннан кейін болады. Кішкене үлкен дәретті қою сұйылықтану мүмкін. Шамалы бір енді тершеңдік болып солай болуы мүмкін. Ол енді ол қарсы көрсетілімдер шамал бүгде дене болғасын ол әдейі міндетті түрде болады. Ол көрсетілім болуы мүмкін. Болуы да болады да және де. Қарсы көрсетілімде болған кезде ешқандай қорықпай, қорықпай ешқандай әрекет ету керек. Болмаса участковыйына хабарласып, дәрігері бар, медбекесі бар, соған хабарласып тұруға болады. Түсінікті. Енді мына балада коронавирусқа қарсы екпеге кері әсері болуы мүмкін бе? Балаларда сіз өзіңіз дұрыс айтасыз, өте қазір коронавирус тек қана балаларға 12 жастан бастап салынып жатыр. Кешегіде Pfizer вакцинасы, Америка құрама штатынан шығарылған вакцина, оны тек 12 жастан бастап, 16-18 жасқа дейін бастап салынып жатыр. Ешқандай қарсы көрсетілім болған, егер де Pfizer вакцинасын алу үшін коронавирусты алуға бана айтым, дені сау балаға, а егер де бала мысалы, сол жерде ауырып, қызулап, или қандай да бір ақау болатын болса, диспансер есепте тұратын болса, онда оғаларға өзінің уақыты шектеулі бар. Шектеу бар. Сондықтан ол шектеумен дәрігер айтпаймын, жеке индивидуальный подход әр балаға жеке мұқият қарау керек ол баланы. Бірақ ешқандай қарсы көрсетілім жоқ. Қазір балалар осы кеше басып Pfizer вакцинасы енгізілді ғой. Мысалы менің өзімнің балаларымызды алып неде алып ешқандай қарсы көрсетілім анандай побочный действие демеймін, қарсы көрсетілім мен нелер ешқандай болып жатқан жоқ. Балалар алады жақсы. Даже қызулап та жатып жатқан жоқ көбіне. Қыз температурасы беріп жатқан жоқ кейбір балаларда. Сондықтан ол деген инактированный вакцина, тірі вакцина емес. Түсінікті. Енді балаға жаңа екпені алдық, оған дейінгі белгілерін білдік. Енді екпені алғаннан кейін не істеу қажет болады? Алғаннан кейін? Қалай күтім қажет болады? Иә, ол да өте орынды сұрағыңыз. Баланы екпені алды, екпені алғаннан кейін баланы мысалы қыста ала ма, әр уақыттың мезгіл уақыты қыста алады, жазда алады, күзде алады, әр баланың өзінің уақытына байланысты келіп береді. Сондықтан біз айтамыз, далаға көп шығармаңыз, 2-3 күнге үйде қадағалаңыз балаңыз. Сосын оны қызулап атса парацетамолын беріңіз, салқын зат бермеңіз, алыс жолға қыдыруға шықпаңыз. Желательно 1-2 күн үйіңізде мүмкіндік болса болғаныңыз жөн деп сөйтіп қадағаласын деп жүр. Айығы нағыз енді бір қарсы көрсетілімдер болып жатса, Құдайға шүкір қазір 103 жедел бағдарламасы бар. Соған хабарласып келе, учаскелік бөлімшеге хабарлассын деп айтамыз. Түсінікті. Енді мына балаларда ата-аналардың кейбірі өзі екпе алса да осы балаларына салдырғысы келмейді. Жаңа айтып өткенімізде ата-ананың рұқсатымен ғана балаға салынады деп айтып жатырмыз ғой. Сондықтан да күмәнді сейілтуге қалай болады және де екпеден қауіптеніп отырған ата-аналарға маман ретінде қандай кеңес берер едіңіз? Енді мен айтарым болса, менің енді 20 жылдан стажым бар, еңбек өтілім бар.
Энди әрі дәрігер, өзім бала дәрігермін, иммунологпын, сондықтан мен ата-аналарға айтарым, қазіргі таңда екпеден қашпай, уақытында екпені алсын деп ойлаймын. Енді ауырып туған балаларға оны ешкім ештеңе істеңізде алмаймыз, өйткені оның уақыты шектеулі уақыты болады, өзінің қаралады, нетеді. Сондықтан енді дені сау, жақсы қалыпты, уақытылы туған балаларға екпені алуға мен ата-аналарды шақырамын. Өйткені екпе ертең күні балалардың өздерінің де болашағы. Сіз білмейсіз, автобуста келесі ана қыз қандай, бала қандай ауырмен. Сондықтан хотя бы ең болмаса екпені алсаңдар да 100% дегенмен 80-90% сіздің балаңызды екпе алғандықтан мындай манаға айтып кеткен туберкулезге қарсы аурудан, гепатитке қарсы аурулардан және күл дифтерия сіріспеге қарсы сал ауруынан сіздерді 80-90% сіздерді қорғап қалады. Мысалы, көр краснуха деген қызылша ауру ғой, мысалы, жұқпалы инфекцион ауру. Мысалы, бала алмаған бала ауырса, егер алған бала болса, оған мүмкіндік бар ауырмауға. Ауырған түрде де ол жеңіл түрмен ауырып өтеді. Жеңіл түрмен асқынусыз өтеді мүмкін. Асқыну, ешқандай асқынулар болмайды. Мысалы, любой сал ауруынан да, мысалы, қызылша мен қызамықтан да, гемофилді аурудан оның асқыну өте жақсы емес. Өйткені құлақ естімеуге келеді, бас миының несіне алып келуі мүмкін, әртүрлі асқынулар алып келіп, өлімнің несіне шектеуі әкелуі мүмкін келдіреді. Я әрине ата-ананың бойында күмән болады ғой, сондықтан да тіпті балаға осы екпені алдырпай жүруі де мүмкін. Екпе алған бала мен алмаған баланың арасындағы айырмашылығын ажыратып беріңізші. Енді екпе алмаған балалар, екпе алған бала любой мүмкіндік барғанша барлық ортаға бара алады. Шетелге де, Қазақстанға да, любой ортаға, балабақшаға да, енді алмаған да барады, бірақ енді қорықпай, күдіктенбей жібересіз. Өйткені болашағын әйтеуір екпемен қамтамасыз еттім деп. Бұл ауырып қалған жағдайда 100% әйтеуір 90% манаға айтқанда 90-100%-ға дейін әйтеуір қорғаныс бар деп. Ал алмаған бала сіз оны білмейсіз, қорғаныс бола ма, болмай ма, ертең оны қалай болады, иммунитет қандай болады, әлсіз бола ма, оның оған дейін бұл қалай өмір сүріп келе жатыр бала, мүмкін үйінде тамақтануы қалай, сол сияқты ол әлі иммунитетке байланысты. Иммунитет стойкий болса ол, бірақ енді екпе алмаған бала түбі бір неге әкеліп соқтыруы мүмкін, асқынуларға, одан қалды өлімге, өлім жетімге әкелуі мүмкін. Өткені менің де бір случайымда болды. Бізде ауданда бір дәрігер қор краснухамен ауырып қалды. Шофері де ауырған, бір больнойға барған. Сонда қасында ана ауырған клиент, пациент қайтыс болды. Ана пациент үлкенде әйел адам қайтыс болды да, біздің дәрігерлер тірі қалды. Сонда біз қарасақ, оказ қор қызылшаны паратитінің 2 дозасын вакцинасын алған екен. Біз мен соған мен айттым. Ана кезінде ана әйел алмаған, өйткені алмағанда ол кезде қарсы көрсетті, просто ата-ана сол кезде ол ауырған, видимо ветрянкамен немен айттым ғой, мына шектеулі өзінің уақыты болады, сонда ата-ана ұмытып кеткен, ұмытылып кетіп қалып қойғанда содан ол асқыну берген, асқынған, асқыннан енді өлімге әкеліп соқтырды. Біздің дәрігерлеріміз аман қалды, өйткені вызов болғасын бәріне барады ғой, дәрігерде кіреді, медбикеде кіреді, оны сен ауырып жатсың, жұқпалы деп кірмеуге тиісті емеспіз. Біз міндетті түрде бірінші очередь адамның өмірін араша алып қалуымыз, сондықтан біз оны қарап тиісті. Сондықтан қарағанда барғанда аман қалды. Түсінікті. Енді статистика бойынша, иә, сіздің тәжірибелеріңізде жалпы өткен дегенмен былтырғы жылмен салыстырғанда қазіргі уақытта осы екпе алған немесе алмаған балалардың айырмашылығын сол туралы айтсаңыз. Енді қазір сәл сейілді деп жатырмыз, иә, мына пандемияның уақытында да өте көп болды ғой, өлім жітім саны да көп болды, сол туралы не айтасыз? Иә, оның сұрағыңыз өте орынды. Қазіргі таңда азайған шығар, иә, қазіргі таңда да екпені қазір енді уақытылы. Мен өзім бір жағынан ТТК клиникасында батыс жақтағы, мен сонда иммунолог болып дәрігерлік жасаймын. Қазіргі таңда әйтеуір екпені айтудан медсестралардың, дәрігерлердің осындай жақсы анықтама ақыл кеңесінен гөрі әйтеуір барынша алып жатыр. Түсіндірме жұмыстары жақсы жүр. Өйткені әр келген ата анаға біздің міндетіміз, өйткені нелерге де түсіндірдік. Религиозный анадай жамылған елдер, ата-аналар бар, сосын тағы да бір сенімсіздік ата-аналарға бәріне айтылып, біз кеңес, ақыл кеңес беріп, жиналыс өткізіп, кішігірім ақыл кеңес семинар өткізіп айтылып жатылады. Сондықтан енді басқа да енді емтиханаларда да бәрінде де сөйтіп жүргізіледі ғой. Сонымен қатар ол сол айтылғандықтан қазір екпе енді
жаман емес деп ойлаймын, бірақ жүр, бірақ сонда да оны одан да 100%-ға апарып, екпен алуларына тиісті ата-аналар. Бұның бәрі ата-анаға байланысты. Мен айттым ғой, 18 жасқа дейін ата-ана жауап береді баланы кәмелетке толғанға дейін. Арқарай кәмелетке толғанда ата-бала өзіне жауапты. Сондықтан ата-ана міндетті екпе алу. Өткен бір кездерде болды. Біз ауданымызды, мен ауданды бұрын жасадым. Сол кезде мысалға айтайын, бір бала, бір қыз бала екпе алмағанда, о кезде қазіргі ол бала 90-шылды ма, сондай 90-шылды бала екпе алмағанда ол қызылшамен ауырған. Қызылшамен ауырғанда мамасы, папа енді дәрігер де метатод қылады, енді шектеулі қылады, уақытша бір ай, екі ай, сондықтан ол қалып қояды. Сосын ол бала Россияға барып оқуға түскісі келеді. Москваның бір несіне ме, Оренбургқа ма, сол кезде бұдан форма 63 деген бар құжат, соны сұрайды. Сонда бір екпесі бәрі алынып келген, бірақ бір екпесі алынбай қалған, сол екпесі жазылмаған, алынбағасына жазылмайды. Сондықтан ол Россия айтыпты, егер бұл екпен алынбаса, оқуға түсуге құқылы емессің депті. Или салдырып алып кел, или ренжімеңіз, құқылы емессің, ондай біздер екпе алатын студенттер келеді. Қайтып ауданымызға қайтып келді, сонда біз айтамыз, біз енді оған жауап түмес, біз кезінде енді бала қазір 20-ға келіп қалды, 16-20-ға, енді ол бала, оға балаға екпе салынбайды. Сондықтан кезінде неге алмағансың енді, кезінде ол кезде андай религиозный бір қашу, не деген андай шектеу, отказ, бас тарту деген болған жоқ. Просто мамасы ауырған, біз историясын көрсеттік, ауру тарихын қатар қараса, сол кезде бала де қызылшамен ауырған екен. Ауырғанда алынбай қалған бір прививкасы. Именно қызылшасы алынып тұр, а басқа да бір 16 жасқа келетін бір прививкасы алынбай салынбай қалған екен. Бір ауырғанда сол кезде қадағалаусыз қалған, ата-ана да мән бермеген, бала да енді білмейтін білмей, сондықтан енді әбден оқуға барар кезде уже көрмеймін, мынандай шектеуге кедергі келтіріп тұр ғой. Сондықтан ол қазір екпе алмай, мен өзім балама құқылым, өзім жақсы, ол бала болашағы ғой. Апалы ата-ананың бала болашағы. Шетелге барғысы келеді, Россияға барғысы келеді, мысалы басқа жаққа барғысы келеді, сонда обязательно 63 құжат формасын сұрайды. Сосын өзіне де жақсы, олар жақта да ауру болып білмейсің ғой, кімнің маңдайын ешкім жазбайды. Мысалы ауру болып жатса, ол жақта да ол бала ауырмауға 100% мүмкіндік бар. Әйтеуір бұл жеңіл тұрып аурулар, мысалы кешені коронавирустың вакцинасын алғандар көп ауырғатқан жоқ. Әйтеуір алмағандар енді көріп жатсыңдар қандай жағдайға душар болып жатқанын. Сондықтан енді мен енді вакцинаны, мен өзім, өзімнің ойым, жеке менім, өзім пікірім, вакцина алу керек. Өйткені менің өзім де алдым, мысалы ешқандай нелерім жоқ. Сондықтан ата-аналарға осы, халыққа осы екпені міндетті түрде алуларға тиісті деп ойлаймын. Түсінікті. Дегенмен мына балаларда жаңа 12 жасқа толғаннан кейін Pfizer вакцинасын алады ғой. Бірінші дозасын алғаннан кейін ешқандай белгі білінбеуі мүмкін, иә? Екіншісін алған уақытта дене қызуы көтеріліп, немесе осындай бір белгілер байқалған сәттері де болды, иә, балаларда. Оның өзі демек біздің иммунитетіміз қарсы тұрып жатыр деген сөз, иә? Иммунитетіміз қалыпты ма ол? Ол қалыпты емес, өйткені қалыпты ма? Түсінген жоқпын. Қалыпты ма? Қалыпты, иә, ол деген енді айттым ана бүгде дене ғой. Мысалы қолыңызға да бірдеме кіріп кетсе де қанап, иә, мазасы кетпейміз, сол сияқты ол да организмге енгеннен кейін ол бүгде дене. Сондықтан ол қызулауы да мүмкін, шамалы әлсіреуі де мүмкін. Сондықтан бір екі дозасына да кейбірлерінде білінбейді. Иә, кейбірлерінде болады, кейбірлерінде болмайды, кейбірлерінде қалыпты жағдайда өтеді. Pfizer вакцинасы 12 жастан бастап алынды, салынып жатыр қазіргі таңда да. Енді 12 жас, сосын бірінші прививкасын алады, сосын 21 күннен кейін алады, сосын жарты жылдан кейін қалған бір вакцина екпесін алынады. 21 күннен кейін балаларды, енді кейде болады, балалар мысалы ата-аналарына көп айтпайды, енді 12 жастан ғой, айтады мысалы жөтеліп тұруы да мүмкін, қызулап тұруы да, кейбір енді болады, сол жерде мүмкін білінбейді де, үйге барғаннан кейін мүмкін ауырып қалуы да мүмкін. Сондықтан ол енді ол бүгде дене болғасын, организмге енгеннен кейін ол енді тиісті міндетті. Өйткені бір екі күн қызулайды әрі кеткен екі, бірақ бір 10 күн 20 күн қызулаған ешқандай коронавирустың ауырған несін көрген жоқпын енді. Статистикалық бойынша енді. Дегенмен араға 21 күн салып емес, сол күні ауырып қалуы мүмкін, иә, алатын күні, кейінгі күні барып алуға болады, иә, 25 күн, 21 күнге ол коронавирус сол күні салды, мысалы 15-ті салды, 21 күннен кейін салыну керек, 21 күнге шейін алынбайды ол вакцина, тек 21 күннен кейін асырып 90 күнге дейін алып болуға болады. 21 күн, 25 күн, 20, енді адамға ауырып та қалады, может операцияға түсіп қалады, может ағайындар бірдеме болып қалады, келе алмай қалады, сондықтан ол өзінің уақыты бар, интервалы салынуға. 21 күннен асырып алынады, 21 күн асырып салынбайды. Қазір енді тірі вакцинадан тірі өлі вакцина бар. Мысалы қазір тірі вакцина ККП жатады, туберкулезге қарсы ОПВ полимет аралды вакцина, олар бір вакцина екі вакцина арасы, тірі вакцинаның тірі вакцинасы бір ай болады, 28 күн.
Ал өлімен тірі вакцинаның арасы 15 күн сақталады интервал. Өзінің өзінің интервалы бар мысалы. Салыну вакцинаның да. Өлі вакцина дегеніміз ол өлі организмі инактивті вакцина өлі. Өлі вакцина деген ол организмге ешқандай зияны жоқ. Не тірі вакцина бұл иммунитетті мықты күшейтетін несі. Вакцина деп айтамын. Әсер етеді. Ең мысалы БЦЖ деп айтатынымыз туберкулез. Ең туберкулез қазіргі таңда енді Қазақстан бойынша басқа туберкулез аурулары бар оқанша деген балада да бар үлкендер. Сондықтан ол тірі вакцина. Тірі БЦЖ вакцинасын алған бала әйтеуір ол өлім жетімге де және туберкулездің асқынуына да әкелмейді. Мен оған өзім көзім жетті ол вакцинаға. Өйткені бұл бұрыннан келе жатқан вакцина. Түсінікті. Енді мына екпе алғаннан кейін қандай да бір өзгерістер бола ма? Өйткені екпеден кейін ауырып қалу мүмкін екен де айтылып жатыр. Вакцинадан кейін ауырып қалу деген екпеден кейін, немесе кішкентай кезінде де бір қандай да бір ауруларға душар болған уақытта алмауға болады деген секілді нелер де бар, иә? Иә, ол енді манағы айттым, ата-ана баланы дәрігер жеке өндіріп жеке қарайды. Мысалы, сол баланы манағы айттым, қандай жан бала диспансер есепте тұрса, мысалы, бүйрегінен жүрек ақауы болып жатқан жағдайда, сосын және неврологиялық аурулар болса, мына ДЦП деген балалық сал аурулары, сосын ПЦНС, перинаталь поражение центральной нервной системы деген жүйесінің, сосын тағы да әртүрлі өзінің мына қанның ауруы болса, ауыр дәрежелі болса, оларға өзінің уақытылы шектеулі бар. Бала емделіп қаралы. Мысалы, 3 ай бола ма, 2 ай бола ма, 4 ай, 6 ай, содан кейін бар шектеу аяқталғаннан кейін бала жақсылап сауығып, жақсарғаннан кейін бала екпесін алуға міндетті, тиісті. Ала алады ары қарай. А егер кейде балалар болады, ұзартып жібереді, алмай қалады, ата-аналарым тұрады. Енді өзінің барып, әрі айттым, бөлімшесіне, поликлиниканың бөлімшесіне барып, сонымен өздері есептеп, қай күні алынатын, қай жерде салынатын, өздері айтып, есептеп айтып береді. Ол вакцинаны күнделігі жерге барып, міне мен вакцина прививка алғым бір, еле мен етуім бір олай болмайды. Олы өзінің жинақтайтын, салатын уақыты күні сондай бұл поликлиникалар. Бірінші күннен, бесінші күнге дейін жұмыс күндері саны, бірақ оның да өзінің уақыты бар. Әбеттің уақытында салынбайды мысалы, кешке 6-тан кейін салынбауы да мүмкін вакцинаны өзінің 5-ке дейін салынады. Мысалы, таңертең 9-дан 12-ке дейін салынады бірге әбеттің уақыты. Әбетте 1 мен 2 уақытта тоже атан, не ғой, дәрігерлер, медсестралар олар іштерін тазалап, жуып, келесі 2-ден бастап 6-ға дейін 5-ке дейін салынатын өзінің уақыттары бар. Екпен. Енді баланы прививка ала берген сайын оның ішін тазартып, желдеткіш өткізіп те тұру керек, өйткені өзінің уақыты санаулы несі бар. Демалыс күндері салынбайды ол вакцина прививка. Қанша аламын десе де жұмыс күні ол демалыс күні болып келеді. Тазалық жұмыстары жүргізіледі дейсіз ғой, иә? Әр бесінші күн сайын үлкен көлемде, ауқымды көлемде не жүргізеді. Тазарту, тазалығы жүргізеді біздерде бесінші күндері. Жақсы, әр бесінші күн сайын үштіп тазартып, келесі бірінші күнге, бірінші екі күн демалысын ішінде келгенде вакцинамыздың несі салатын жері де, алатын несі де бәрі таптаза болып тұру керек. Ол әрі біз жақсы жасағанмен ішіміз лас болып жатса, ішіміз тағы инфекция жұқпалы әртүрлі болып жатса, ол тағы ол тиісті емес. Түсінікті. Енді мына екпенің әсерінен дұрыс салынбаған жағдайда да басқа да бір ауру түрлеріне әкеліп жататын сәттер болады ма? Мен енді қазіргі таңда мен дұрыс салынбайды деп айта алмаймын, өйткені келгенде вакцинаны мынандай ампулда келеді, әртүрлі келеді. Ампулда келеді, неде келеді, оны салатын медсестра, медбике болады. Бөтіліп, жақсы стажбен, еңбек өтілі несі, сосын несі, категориясы бар, біздер енді бөлінеді ғой. Бірінші, екінші, үшінші дәрежелі, сосын высшей категория деп, жоғары санатта деп. Сондықтан ол енді медсестра, оған баратын прививкіні медсестра дейді. Прививкілі медбеке, ол екпенің медбекесі өте тиянақты, ұқыпты және жұмысына жауапты болу керек. Өйткені ол вакцинаны келгеннен кейін ол салдыр салақ салды деп, мен ондай айып ешқайсына тағылмаймын. Өйткені өзімнің де медсестраларымыз бар, олар срогына қарайды. Вакцинаның жасалған күніне қай уақытта ашу керек, қай уақытта салыну керек, қай уақытта берілу керек, соның бәрін қарап мөлшерлеп отырады. Ол оңай нәрсе емес. Екпемен жұмыс жаса, ол біздер рұқсат бермеген ары қарай медсестра салады, медбике салады. Сондықтан оны өзі реттеп, асқынып өйтіп салды. Енді балалар болады, мысалы жаппай кіргізіп қояды да салады, балалар одан қорқып үркіп. Сондықтан әр баланы өзі жеке салынады. Ата-анасын бірге кіргізіп, бірге. Мысалы, мектептерде вакцина прививка салынбай ма? Мектепте ата-аналар кейде қорқуы. Біз айтамыз, мектепке салдырмасаңыздар, үрейленсе көп баламен жеке поликлиникаңыз апарыңыз. Өзіңіз апарып салдыртыңыз. Ол да салынуға болады. Біз ата-анаға қай жағынан болса да
не беріп отырқ. Ақпарат жақсы беріп отырқ, өткені. Мектепте салып, мысалы кешегі коронавирусты көбіне мектепке салдырмаймыз деп сөйдеді. Жақсы мектепке салдым, учаскелік бөлімшеге барыңыз, пожалуйста, оған салдырдыңыз. Или мектептен салсын, мектепке атана балаңызды алып келіңіз деп сөйтіп біз өзіміз нақты не беріп отырқ, нұсқау беріп отырқ. Түсінікті. Енді мына коронавирус деп айтып қалдық, жаңа коронавирустың уақытында да грипп болды, тұмаумен ауырды, немесе түшкіру деген секілді. Сол секілді мына аллергиямен ауыратын адамдар да түшкіру болады. Енді оның өзіндік бір айырмашылықтары болады ғой. Ажырата алмай қалып жатамыз, жаз айында тіпті көктем мезгілінде де осы күшейетін уақыт аллергияның. Ол енді аллергия келетін болсақ, бұл да дұрыс, жақсы сұрақ, Айбану. Өйткені қазір аллергияда екінің бірі, балада да бар, үлкенде де бар, қарттарда да бар. Өйткені қазір біздің Ақтөбенің, өзінің Ақтөбені айтайын, басқа Ақтөбе облысында өзі көктем айында, күз айында қозады. Сосын жаздың шамалы өтіп баратқан. Өйткені енді көктемде гүлдер мен шөптердің шығу уақыты, ал мынада көздемек жазға қарай олардың уже сенуі, уже таяу баяу бат, сол кезде олар енді шаң тозаңнан мықты. Қазір енді Ақтөбеде мықты шаң, Ақтөбе облысының шаң көп қой, сондықтан шаң тозаңнан осы гүлдердің, шөптердің нелерін, сосын тамақтың да аллергиясы бар. Аллергия әртүрлі шөп жүрсінеңді, сосын ит мысықтан болады, тамақтан болады, әртүрлі тамақтан, аллерген заттардан болады. Сосын мына алып атқан әркімнің аурулардың препарат, дәрілік нелерден бұл аллергия болуы мүмкін. Әрине, дәрілік препараттардан болады. Өйткені дәрілік препараттар біздерде, антибиотиктарды біздерде нұсқау бойынша немен саламыз. Пробамен салынады біздерде. Көбіне солар мысалы. Ал енді шөптерді беретін болсақ да, шөп нелерді беретін болса, айтамыз, бір күн ішіңіз, қараңыз, мысалы ұнамай жатса, дәрілерді беретін болса, бүгін қараңыз, қайтадан асқыну болып, қайтадан пайда болатса, онда шектеңіз. Тамақты да айтамыз, тамақты цитрустық, апельсин, мандарин, қазіргі таңдайда аллергия, цитрус, мандарин, сары, қызыл нәрселерді, помидорларды жемеңіз, өйткені аллергия одан да өршіп, асқыну болып кетуі мүмкіндік пайда болуы мүмкін. Түсінікті. Енді қазір тіпті кішкентай балалар тамақ десе, тамақ көп ішпей жатады, немесе жеңіл желпі, тіске басарларды татып жүре береді үйде. Ыстық тағамдарды көп ішпей жатады. Енді мына иммунитеттің негізі мығым болу үшін, жақсы болу үшін қандай тағамдар тұтынған дұрыс? Дәрігер ретінде не айтасыз? Оныңыз да дұрыс сұрақ, Айпана. Өйткені қазір жаңа туған балаларды мен ата аналарға айтар едім. Бұл да жақсы сұрақ, ойыңызға жақсы ой келдіңіз. Өйткені ана сүтімен тамақтандыру. Баланы әр кем дегенде тек қана туғаннан бастап 6 айға дейін ана сүтімен тамақтандыру, 6 айдан кейін қосымша тамаққа қосу. Кейбір ата-аналар біздерде енді қазір жоқтың бір кішкене қиыншылықтың заманы ғой, ата-аналар көбіне 6 айға дейін балаларын тамақтандырады, жасанды тамақтандырады или аралас тамақтандырады. Өйткені балаға 3-4 айдан кейде көріп отырамын, 3-4 айдан периодын беріп жатады, сүтін беріп жатады. Сондықтан иммунитет нақты мығым, мықты болу үшін ол үшін жаңа туған балаларды 6 айға дейін тамақтандырып, ал қосымша тамақты 6 айдан кейін қосып, негізі қосымша тамақпен бірге баланы жалпы 2 жасқа дейін ана сүтімен тамақтандыру. Қосымша түрмен араластырып, 6 айдан кейін 2 жасқа дейін тамақтандыру. Мен өзім сөйтіп не берер едім, кеңес берер едім ата-аналарға. Бірақ енді қазір жас ата-аналар көп, көбіне енді жұмыстың несімен болады, үйдің шаруасымен, или ана сүтінен бір өзіне сүт шықпауы да мүмкін, бір ауру сырқаттан да болады, бәрі бірдей деп айта алмаймын мен ата-аналардың. Сондықтан сондай маңызды, сондай кесірінен кейде ата-аналар баланы ана сүтімен. Ана сүті неге құнарлы? Тыңдаңыз. Өзі тамақ не ішеді, мысалы, сол құнарлы, сол тамағын өндіріп береді. Сосын екіншіні қаражат жағына, оны сатып алмайсыз. Екіншіден түнде тұрып оны жылтпайсыз, қасыңнан алдыңда бере қоясыз. Қараңызшы, қаражат. Сосын бала әйтеуір шошып тұрып нетпейді, әйтеуір анасының қасында жатып, қойында жатып, ана омырауын еміп, ары қарай ұйықтап жалғастыра береді. Мына қай жағына. Сондықтан ананың ішер асы да құнарлы болу керек дейсіз ғой, ананың, бала емізетін ананың да ішер асы да құнарлы. Мысалы кейбір бат бір ұндық мучной демеймін, ұндық тамақты жей берсе, ал витамин терезіне қоспаса, мысалы алмасының қасына, енді болады әр жағдайда әртүрлі, ата-ана үйдің семьясы отбасына. Сондықтан витамин терапиясы, ата-аналарда да витамин дәрумендерде жақсы болу керек. Тамақты жақсы тамақтану керек. Жаңа туған ана тем более ол кезде жас малдың сорпасын ішіп, сорпалар ішіп, жақсы көкөністер жеп сөйтіп кетуі керек. Түсінікті. Енді мына балаларға да кішкентай кезінде де осы түрлі дәрумендерді, витамин деп жатамыз ғой, қабылдауы қаншалықты дұрыс кішкентай балаларға?
Ондарды айтасыз. Өткені біз балаларды қазіргі таңда біз балалардан жаңа туған балаларды бір айында, екі айында, үш ай, төрт ай сайын бір жасқа дейін бала скрининг дейді. Медосмотр өзінің қаралып отырады. Өзінің барғанда әрі медосмотрынан өтеді скрининг, әрі екі ай іші өзінің екпесін ала кетеді сол жерден. Рұқсатын беріп дені сау балалар. Сондықтан скрининг өткен кезде мына балалардан дәруменді қазіргі таңда балалардан 6 айында қан алады. Біз баланы сәл нәрсен келіп ала бермейміз. Сенің иммунитетің ғой әлсіз бе, қаның егер ұнамай жатса, бала ауырып келіп, жиі-жиі ауыра беретін болса, жиі салқын тиіп нете беретін болса, или бір қан аздық бір белгілері пайда болып, бір аппақ болып, бала бір түссіз болып, бір тамақ ішпей, ембей қалып кеткен болса, онда өзі қан алады. Ал жалпы скрининг медосмотр өзі 6 айдан бастап қан алынады. Сол қанның гемоглобиннің, сосын этажының өзгеруін қара қадағалаймыз. Біздер гемоглобин, лейкоциттер бар, түстік көрсеткіштер болады, әртүрлі лейкоформуларын қараймыз. Мысалы, гемоглобин бала жаңа туған балаларда, мысалы, жаңа туған балаларда 160-тан 240-қа дейін болады. Мысалы, гемоглобині 200, ал бір жастағы бала жастан кеткенін 120-дан жоғары болу керек. Мысалы, 100 дейді, кейде 110 дейді, кейде 90-ға дейін кетеді. Ол кезде балаларға витаминотерапия береміз. Бірінші жеңіл түріне 3 дәрежен тұрады анемияның өзі. Жеңіл, ауыр, орташа түрі. Жеңіл түріне, мысалы, тек қана тамақтандыруын витамин, орташа түріне дәрілік заттар, препараттар береміз. Шын, ауыр дәрежесіне онда инъекциялық және укол түрінде қандай сондай препараттар беріледі біздерде. Сол өзінің дәрежесіне байланысты иммун, ол гемоглобиннің төмен болма, иммунитетің де төмендейді. Бәрі ол қанның несіне байланысты көбіне. Түсінікті. Тіпті кішкентай балаларда осы екпеге аллергиясы бар кездері болады ма? Болады, иә. Екпеге емес, екпеге аллергия болған жоқ та, бірақ андай әртүрлі инъекция ауруларға, анандай екпенені уколдарға, мысалы, дәрілік препараттарға аллергия болса, аллергия бірінші иммунограмма анализін тапсырады, сондықтан анализбен келіп екпесін алады. Егер нағыз екпенің аллергиясы болған, әртүрлі инъекцияларға аллергия болған жағдайда иммунограмма деген анализ бар, соны тапсырады. Қазір енді ол деген инвивидан тапсырылады, әртүрлі өзінің поликлиникасынан тапсырылады. Сол тапсырып, иммунитетін қарап, қаяққа неге екпесін алуға болады. Екпе аларда да мысалы, күмәнденем балам қан аз деу мүмкін, может, балам ауырып тұр ма деймін. Болады, жалпы қан анализін тапсырып берсін. Онда гемоглобин қарайды, этажасын қарайды, түстік көрсеткішін қарайды, лейкоцит, бүткіл формулалардың қанға тәрізді, тиісті нелер формулаларын бәрін қарап шығады дәрігер. Сондықтан жақсы болса айтады, барыңыз өзінің несі қарап, мысалы орташа болса жеңіл емдік несінде препараттарын беріп, назначениесін беріп жібереді. Міндетті түрде екпе алғанға дейін өзіндік бір құжаттары, анализдері бар, егер сескеніп өзің балам сондай может тексеріп көремін десе де болады. Біз мысалы екі айында баланы сразу прививка алдырмай, өйткені невропатологтан қаралып келеді бәрі. Бізде невропатолог бар, хирург бар, невропатолог қарайды, дені сау десе ол біз алла салдырта береді. А егер оның қандай да бір ақауы болса, бір балаларды эпилепсия, бір судорога, тағы да бірдемелер болса, біз оларға шектеу қойылады. Біз оны алып келдің сен бала деп ата анаға біз екпені бір бас аяғына салып жібермейміз. Оның өзінің мана айтып жеке индивидуалды балаға деген бір тәсілі болады, өзіне қарап нұсқаумен. Қарап барып салынады дейсіз ғой, иә? Қарап, тыңдап, өлшеп, баланы салмақ. Даже баланы екпе алу үшін, егер де бала жақсы салмақпен туып келеді, мысалы 3 кіле 400, 3 кіле жарым, ал мысалы бала салмақ қоспайды, бір айында салмақ солмен тұрады, екі айында салмақ, біз оны екпен салмаққа да байланысты, оның салмағын қоспай жатса, онда да салынбайды. Өйткені ол неліктен ішкі ағзада, мысалы иммунитеттің бірдеменің или ақшасының өзгерістер пайда, қабыну процесі жүріп жатыр. Оны қаратып, міндетті түрде жеке специалистерге қаратып, мамандарға қаратып, сосын барып салынады екпені. Түсінікті. Тіпті мына аллергиясы бар балаларға да осы аллергияға қарсы тіпті уколдар, инелер бар ғой, жаңағы соған да аллергиясы болуы мүмкін ғой. Оларға қандай дәрі дәрмектер тағайындалады? Иә, ол кейбір балалар болады, енді ол аллергияға мысалы инъекция қарсы, енді ондай кезде инъекцияны салдыртпаймыз да, біз онда оларға ішетін түрінде береміз препараттар, перос береміз ішетін түрінде. Сосын үлкен үлкен специалист, жоғарғы нағыз енді көнбейтін жағдай болса, өзіміздің қолымыздан тексерілмейтін ел болса, олар жоғары Астана, Алматы деген нелерге жеке мамандарға жіберіледі.
аллергологтарга, мисалы дерматологтарга, үлкен сондайларга, мамандарга нускау келтирди. Өйткени ол деген барлыгы шешилүүнү жыйнактап, карап, сосын шешилетин нерсе бул аллергия. Аллергия бул оңой эмес, өйткени ол бир аллергиядан кутулмай, экинчи аллергия тагы бир инъекциясын салып жиберип нетип атса, ол бизге бул жаксы нерсе эмес. Сондуктан аны биз жеке карап, жеке реттеп аллергологтарга үлкен дайларга жиберип анализдерин алдыртабыз. Аллергиялык тест мисалы не анализдер иммуноглобулин G, иммуноглобулин M сондайлар анализдерин алдырабыз биздер көбүнө. Дегенмен осы аллергияны эң тиімді уақыты емдеу. Емдеу, уақытында емдесе. Ай, қыс мезгілінде деп жатады, иә. Қыс мезгілінде жақсылап емделіп алғаннан кейін, осы жаз маусымында немесе көктемде жақсылап алып шығуға болады деп те жатады, иә, мамандар. Қымбатты көрермен, біздің хабарымыз тікелей эфирде жүріп жатқанын тағы да естеріңізге сала кетейік. 22-11-55 байланыс нөмірі және экранның төменгі жағындағы WhatsApp нөмірге өздеріңіздің сауалдарыңызды жолдасаңыздар да әбден болады. Енді тағы бір мынандай сауал туындайды. Айтыя, мына мультижүйелі қабыну синдромы дегеніміз не? Осы туралы толық айтып өтсеңіз. Ол қалай байқалады негізінен? Бұл мультижүйелі қабыну синдромы көбіне адам организмінде ағзасының ең бір неткен кезі, төмендеген кезі. Өйткені айтпаймын, иммундық жүйе демеймін, иммундық жүйенің әлсірейді. Өйткені ол неден әлсірейді? Әртүрлі аурулардан, әртүрлі жұқпалы аурулардан пайда болады. Сонымен қатар әртүрлі қалай айтсам, жұқпалы аурулардан сосын адам организмінде ең бірінші иммунитетті жақсы көтеретін бұл сапалы тамақтандыру. Сапалы тамақтың сапасы. Сосын ауырған кезде адам болсын, бала болсын дәрігерге қаралмайды. Өздерінше үйде емделеді. Мысалы, мен енді қазір енді бұрын енді кеше эпидемияның уақытында бірінде айтқан бір, қазір енді дәрігерлерге бәрінде доступ бар, не бар ғой, кәдімгі келетін, баратын уақыт бар. Сондықтан әбден өздері қаралып, өздері алатындарын алып салатындар, қазір аптекте де жақсы ғой, беріле береді, сатыла береді. Сондықтан соларды алып алады да, сосын келеді дәрігер. Ол уже ағзаны өлтіріп тастайды, или тағы да ағзаны кері әсеріне тигізеді. Сондықтан дәрігер оған тағы да препаратын, мысалы, дәрілік қасиетін, мысалы, дәрілік укол нелерін тағайындағысы келген жағдайда ол уже кері әсерін тигізу мүмкін. Сондықтан ауырған балалар болсын, ата-аналар болсын, үлкендер болсын, міндетті түрде дәрігерге қаралып, дәрігермен ақылдасып кеңес алу керек дейсіз ғой. Түсінікті. Бізге хабарласып жатқан көрермен бар екен, байланысқа қосайықшы. Қайырлы күн. Байланыс үзіліп кеткен секілді. WhatsApp желісіне жаза берсеңіздер болады, қымбатты көрермен, сауалдарыңызды оқимыз. Расымен де, қазір енді мектеп басталайын деп жатыр. Ата-аналардың бәрі қызу дайындық үстінде, балалар да 3 ай демалыстан кейін мектепке барғалы жатыр. Енді нені ескеруіміз керек? Қалай иммунитетімізді ертең енді балалар оқиды, сабағы басталады деген секілді. Сәл өзін шаршатып алмас үшін не істеуіміз керек болады? Иә, енді қазіргі біздің айттым, Қазақстан жақсы ғой, дамыған елміз, шүкіріміз. Былай айтқанда, қазір мектептерде тағам береді. Тамақ бір мезгіл тамақ береді, мүмкіндік болғанша да. Қазір енді балаларға ата-аналары таңертең енді бәріміз де ата-анамыз, таңертең сабаққа балаларды. Қазір көрермен сауалын тыңдап жіберейікші. Жалғастырамыз. Қандай сауал бар екен? Қайырлы күн. Иә, саламатсыз ба? Қоя берсеңіз болады. Теледидардың даусын бәсеңдетіп қойсаңыз. Айта беріңіз, айта беріңіз, тыңдап тұрмыз. Саламатсыз ба? Қоя беріңіз, апасы. Жерде де адам аллергия болады екен. Қандай адамда? Терлегеннен аллергия бола ма дейді? Болады. Түсінікті. Рахмет. Иә, терлік тешеңдіктен олардан да қатты болмағанмен аллергия болуы мүмкін. Өйткені ағзаға тер шығады, ол терінің несін қамтамасыз етілмейді. Сондықтан аллергия болуы мүмкін. Сондықтан терлікте аллергия болмау үшін ол енді жаз айында қазір енді терлемей жүрмейді. Иә, бұл енді қазір қандай жас, мен білмей тұрмын ғой, жасында мысалы үлкен ба, бұл жас па, бұл өзінің уақыты несі бар айтайын десем, мысалы әйелдердің өзінің. Жазып жіберсеңіз болады, қымбатты көрермен, жаңа хабарласқан нөмірге жасыңызды, иә, мүмкін әртүрлі жақсы ақпарат беретін боламыз.
Ya енді жаңа балалардың иммунитеті не тоқталды? Мектеп. Иә. Мектептегі балалар қазір ата-аналарға баратын, таңертең мектепке барады, таңертең болсын. Әбетте енді бала ата-ана міндетті түрде түсті, әбеттенеді ғой. Түскі тамақ ішеді. Таңертең сан, ең болмаса шайын, бутербродын салып жібер, или ішкі жіберсе деп ойлаймын. Өйткені адам ағзасына айтпаймын, қалай айтсам екен, адам осы қоректенгеннен жақсы тамақ ішкеннен біз адам бүйтіп жүрміз мысалы. Көптей шамақ тамақ ішпей қалай айбетіміз я кешкі түскі асымыз жемей қалса қандай шаршақ боламыз, қандай әлсіздік болады. Сондықтан қазақ айт, біздің моторымыз біздің тамақ былай айтқанда, біздің тамағымыз. Сондықтан балаларда да жақсы тамақтанып, жақсы құнарлы мысалы көкөніс, жеміс жидектерден көп беріп, сосын қазіргі витаминдер бар ғой, санавет деген, ферсенол деген жақсы препарат витаминдер бар. Бір мезгіл уақытында беріп тұрса сол витаминдерін, қазір енді уақыты, қазір енді шаршайтын уақыты, ми сабаққа барады. Енді әр қазір мектепте сабақтың енді 4-5 сағат болу мүмкін несі уақыты бар ғой. Түсінікті. Енді шелкен алғысымызды білдіреміз Ботагөз Боранбайқызы өзіңізге. Алдағы уақытта енді жұмыстарыңызға да толағай табыс тілейміз. Сіздердің де жұмыстарыңыз басталып жатыр, иә. Сондықтан да тек қана осы біздің көрермендерімізге пайдалы ақпараттарды назарларына ұсындыңыз. Сондықтан жұмысыңызға тек қана сәттілік тілейміз. Қымбатты көрермен, осымен желдей 103 бағдарламасы тәмам. Ауыр беміз дегенше ауырмайтын жол іздейік. Денсаулығыңыз сыр берсе міндетті түрде дәрігердің кеңесіне жүгініңіз. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.